саламатсыздар ма құрметті жамағат ә, пропорцияға байланысты елу есептің шығару жолдарын көрсететін боламын сонымен бірінші есеп 5 кг алма үшін 120 теңге төленді 7 кг алма үшін қанша теңге төлеу керек екенін табу керек так пропорция сразу теңдеу құрып кетсек болады так мына жерге құра берейік бірінші есеп 5 кг алма 120 теңге 7 кг алма қанша теңге? Осы жерде пропорция орнатып болсақ, x тең болады. Бұл бізге тура пропорция. 7-ге 120-ны көбейтіп, оны 5-ке бөлеміз. 168 деген жауап шығады. Екінші есеп. 480 теңгеге 8 қалам сатып алады, 600 теңгеге қанша қалам келеді деді. Бұл да бізге тура пропорция. x тең болады. 600-ді сразу жауап жасайық. 600-ді көбейтеміз. 8-ге және оны бөлеміз 480 деген санға. Демек, 600-ді көбейтіп 8-ге бөлеміз 480-ге тең болады екен, 10 деген жауап шығады үшінші есеп. 30 г алмадан 27 кг тосап 50 кг алмада қанша тосап? Бұл да тура пропорция. 50-ді 27-ге көбейтіп, оны 30-ға бөлетін болсақ, 450 емес 45 деген сан шығады екен. 4-ші есеп. Пойыз 2 сағатта 144 км жол жүреді, 3 сағатта қанша километр жол жүреді. Тағы да тура пропорция, x сен болады, ә, 3-ге 144 көбейтіп, оны бөлеміз, 2-ге 216 км жүреді екен. 5-ші есепке келдік, 46 тонны каучук өндіру үшін 92 тонны спирт керек, 84 тонны каучук өндіру үшін қанша спирт керек. Тағы да тура пропорция, 84-ті көбейтеміз 92, и оны бөлеміз 46. Так. Дұрыс жаздым ғой, 84 46 каучук 92 спирт, 84 каучук, қанша спирт? 84-ті көбейтемін 92-ге и оны бөлемін 46. Жауабы 168 шығады екен. Екі сен болды 168 тонна спирт керек болып шықты. Алтын жесеп. Так, екі жұмысшы Белгілір уақыт ішінде 19 тетік тайындайтын болса, 133 тетік тайындау үшін қанша жұмысшы керек болады? Так, тағы да тура пропорция. Бұл жерде енді 19 тетікті 2 жұмысшы дайындайтын болса, 133 тетік тайындау үшін адам саны көп болу керек. Яғни, біздегі тетіктер саны көбейіп тұр, дайындайтын е тоже адам саны көбейет. Тағы да тура пропорция. 2-ге 133-ті көбейтіп, оны 19-ға бөлеміз. 14 жұмысшы қажет болады екен. 7-ші есеп. Екі дон комбайны 2 дон комбайна белгілі уақыт ішінде 32 гектар өнім жинайды. 6 дон комбайна қанша өнім жинайды? Тағы да тура пропорция x символыда 96 гектар болады. 8-ші 204 метрден 51 көлектеген болса, 132 метрден қанша көлекті келі. Тағы да тура пропорция x символыда 132 көбейтеміз 51-ге, оны бөлеміз 204-ке. Жауап 30 үш көлек болып шықты. Так, дальше онын есеп емес, тоғызын есеп 395 килограмм рудадан 25 килограмм мысалынады, 237 килограмм рудадан қанша мысалынады. Демек, 237 көбейтеміз 25-ке, ең оны бөлеміз 395-ке. жауабы 15, x-тем ғолады 15. Онын есеп 3 секундта 45 метр 8 секундта қанша метр? Ол пропорция x тең болады. 120 шығу керек қателеспесем жауабы. Иә, yeah, 120 шығады екен. Жалғастырайық. 11-ші есеп. Так, 11-ші есеп бізде тура пропорция. Тағы да 12-ші есеп тура пропорция 13 13 пен 14. Аха, 15 бұл жерде енді кішкене проблема болуы мүмкін. 15-ші есепті көпшілігің қаз айтам мен. 24 деп шығарған жарысында, бірақ 15 жауап есеп жауап 24 болмайды оның жауап 28 болып шығу керек а, так что ол есепті қазір шығарып көрсетеміз так он төрттің мен сразу жауабын жазып кете салайын то есть он бірдің жауабын Өткен олар бәрі тура пропорция төртке көбейтемін елу төртті бөлемін нөл сегізге так 4 төртті көбейтмін елу төртке екі жүз жетпіс шығады в общем екі тура пропорциямен шығады сосын сыра шығарып жатырмын так мына жақта енді көбейтеміз ә, төрт келесі тағы тура пропорция бәрі тура болған үшін шығар жолын көрсетіп жатқан жоқпын төртті көбейтемін екі бүтін оннан төртке бөлемін алты мына жақта жауабы бір бүтін оннан алты шығу керек енді мына жерде он үшінші есептен бастап шығар жолын көрсетейік бір үкі бір жазда 400 жүз дала тышқанын жояды дейді бұл бізде бір үкінің жоятын тышқан саны ал бір дала тышқаны бір жазда бір жарым килограмм бидай жейді бір жазда үш үкі қанша бидайды сақтап қалады демек бізде бір үкі төрт жүз дала тышқанын жоятыны белгілі бірақ бізден сұрап жотқан үш үкіні сұрап отыр сонда үш үкі қанша тышқанды жояды пропорциямен шығаратын болсақ иx тең болады мың екі жүз тышқан жояды Бір тышқан 1, 1 жазы 1,5 кг бидай жиді. Сонда 1200 тышқан дегеніміз қанша килограмм бидайды жиді? Сонды табамыз. Сонда x тең болады. 15 жарымды 1200-ге көйдейтін болсақ, 1800 кг бидайды жиді. Сонда, Сонда бұл деген 1,8 тонна, яғни үкілер, үкілер 3 тышқан, яғни 3 үкіміз 1200 тышқанды жою арқылы 1800 кг бидай сақтап қалады, яғни жауабы 1,8 тонна бидайды сақтап қалады екен ә, 14 жесеп 10 кг бидайдан 8 кг ұн алынады 6 кг ұннан 9 кг нан пісіріледі 4 кг бидайдан қанша нан пісіріледі яғни есептің шарты бойынша бидай бірінші одан 10 ә, алыну керек және одан нан пісіру керек бірден бидайдан нан пісіре алмайсың сол үшін бірінші бидайдан біз қанша ұн ал аламыз бізде белгілі есепте 10 кг бидайдан 8 кг ұн алынатын белгілі ал біздің қолымызда қазір 400 кг бидай бар сол 400 килограмм бейдадан бірінші 10 шығар болайық. Қанша 10 шығады екен? Пропорция X сен болады 400-ге 8-і көйті 10-ға бөлеміз. 320 килограмм 10 шығады. Бұл бізде қазір 10. Енді 10-нан нам пісіріміз керек. Белгілі шыто 6 килограмм 10-нан 9 килограмм нан пісірілетін белгілі. Біздің қолымызда қазір 320 килограмм 10 бар. Одан қанша нам пісіріл осын тау оламыз. Сонмен X сен болады 320-ны 9-а көбейтіп 6-а көбейтіп 480 килограмм болады жауапы. 15-ші есеп. Так, 15-ші есепте бір ағашты 3 бөлікке бөлі, 4 бөлікке бөлі үшін 12 минут уақыт кереді. Мысалға, кез келген бір ағашты алайық. Негізді ағашты кәзі 4 бөлікке бөлі үшін 1, 2, 3 рет кесем мені. Яғни, 3 рет кесетін болсам, өзі автоматически 4 бөлікке бөлінеді. Енді біздегі уақыт ағашты, ағашты бөлікке бөлі үшін кетіп жатқан жоқ. Яғни, екі үш төрт бөлік бар ғой төрт бөлікке бөлу үшін кеткен жоқ бізде уақыт ағашты кесуге кетті бір рет кестік екі рет кестік үш рет кестік ағашты кесуге уақыт кетеді енді қанша рет кесілді үш рет кесілді соған он минут уақыт кетеді дейді демек үш рет кесу үшін он минут уақыт кетіп тұр бізде сұраы сегіз бөлікке бөлу үшін неше рет ә, кесе, ә, неше уақыт кетеді деп сұрап тұр сегіз бөлікке бөлу үшін мынандай ағаш болатын болса Бізде қанша рет кесу керек? 1 2 3 4 5 6 7. 7, 7 рет кесетін болсақ, 8 бөлікке бөлінді. Енді 3 рет кесуге 12 минут уақыт кесе, 7 рет кесу үшін қанша уақыт кетеді? Осы пропорцияны шаратын болсақ, x-м болады. 28 минут кетеді. 24 минут деген жауап қате болады. 16-шы есеп. 3 жұмысшы жұмысты бірге 6 сағатта үш жұмысшы алты сағатта екі жұмысшы қанша уақыт орындайды енді бұл жерде кері пропорция өйткені адам саны азайды демек олардың істеу уақыты көбейеді значит бұл бізде кері пропорция осыдан x табу үшін үшке алтыны көбейтіп екіге бөлу керек жауабы тоғыз шығады он жетінші есеп ә, жаңа үйдің ішкі сылақ жұмыстарын 15 бес жұмысшы жиырма төрт күнде он бес жұмысы жиырма төрт күнде он сегіз жұмысшы қанша күнде орындайды адам саны көбейді демек уақыт азаяды тағы да кері пропорция Демек 15-ке көбейтеміз 24-ті және оны бөлеміз 18-ге. Сонда x-тің мәні бұл жерде 20 деген санға тең болады. 18-ін жесеп, белгілі бір жұмысы 4 жұмысшы 38 сағатта орындайтын болса, орындайды. орындайды. Яғни егер жұмысшылар саны 4 есе артса, басында 4 жұмысшы болған, енді адам саны 4 есе артатын болса, 16 жұмысшы болады. 16 жұмысшы қанша уақытта орындайды? Кері пропорция тағы да x-тің мәні тең болады. Енді адам саны 4 есе көбейсе, уақыт 4 есе азаяды. Жауап сыныш 8 сағат болып шығады. Немесе көбейтіп 4-ке 16-ын көбейтіп, тойс 4-ке 32-ін көбейтіп, оны 16-ға бөлігі де болады. Бәр бір жауабы сол 8 деген санды береді. 10-тон жесеп 4 адам 4 сағатта бір жұмыс аяқтайтын болса, онда бір адам осы жұмысын жартысынан жауапты орындайды. Бірінші, 4 адамның 4 сағатта орындайтын білеміз, енді бір адам сол жұмысын қанша уақытта орындайды да бұл жерде кері пропорция тағы да иx тең болады да 16. яғни бір адам жұмысты 16 сағатта орындайды бізден сұрапты сол жұмыстың жартысын қанша уақытта орындайды егер жұмысты толықтай ол он алты сағатта істейтін болса демек жұмыстың жартысын ол сегіз сағатта орындайды деген сөз жиырмасыншы есеп бес жұмысшы берілген тапсырманы жоспар бойынша алты сағатта орындайды тапсырманы жоспарланған уақыттан үш есе тез орындау үшін үш есе тез деген яғни алты сағатта орындайтын болса енді ол екі сағатта орындау керек тез деген уақыт аз болады орындау үшін тағы қанша жұмысшы керек x дейміз пропорциямы шығарамыз осы жерден икстің мәні тең болады беске алтыны көбейтіп екіге бөлетін болсақ он бес шығады яғни бізде бес адам алты сағатта орындайтын болса он бес адам екі сағатта орындайды енді есепке қараңдар тағы қанша адам керек дейді басында бізде бес адам бар а, бізде енді он бес адам екі сағатта орындайды бес адамымыз бар бізге он бес адам болу үшін тағы да бізге 10 жұмышы керек болады. Тағы деген сөзіне дұрысап мән береміз. Демек, бізге тағыда 10 жұмышы қажет. 21-ші есеп. Дайындалған мал ағызы 75 сиырға 21-ші есеп. 75 сиырға 184 күнге жетеді. Егер сиырлар саны 40 сиырға өссе, басына 7 сиыр болған 40-қа өсетім болса, яғни 115 сиыр болады. қанша күнге жетеді? Тағы да кері пропорция, өйткені сиырлардың саны көбейді, демек ә, бізде дайындап қойған жаңа мал азығы уже көпке жетпейді күн азаяды так 75 бесті жүз сексен төртке көбейтіп оны 115 он беске бөлеміз сонда x тің мәні тең болады x мәні тең болады 120 деген сан шығады 20, екінші есеп бір шелек қарақатты екі қыз бір сағатта тазаса яғни екі қыз бір сағатта бұл жерде енді сағатты минутпен алғанымыз дұрыс сол сағат күйінше ала берсек те болады бірақ енді есепте соңында бөлшек шығатындықтан минутпен ала берейік екі қыз яғни бір сағатты 60 минутта орындайтын болса үш қыз қанша уақытта орындайды адам саны көбейді демек олардың жұмыс істеу уақыты кері пропорция осыдан икс табу үшін екіге алпысты көбейтіп үшке бөлемі екі жердегі алпысымыз ол бізде жүз жиырма үшке бөлетін болсақ қырық минутта тазалайды екен жиырма үшінші есеп тоқсан сиыр сексен сегіз күнде жейтін азықты тоқсан тоғыз қанша күнде жейді кері пропорция сиырлар саны көбейді значит азаяды 90-ға көбейтеміз 88-ді бөлеміз 99-ға 80 күнге жетеді 20 24-ші есеп 15 құрылышшы үйде 42 күнде қалайтын болса 7 құрылышшы қанша уақытта қанша айда деді яғни бірінші күн тауып алайық кері пропорция x тең болады 15-ке көбейтемін 42 и бөлемін 7 яғни 90 күн шықты бізде осы жерде мына жерде айтылған что отыз күніміз бір ай болатын болса тоқсан күн дегеніміз ол үш ай яғни үш айды қалап бітіреді 25 бесінші есеп жиырма бесінші есеп 5 жұмысшы бір жұмысты 12 екі сағатта орындайтын болса он сағатта орындау үшін ә, неше жұмысшы қажет болады пропорция x тең болады 6 шығады алты жұмысшы қажет болады тағы қанша жұмысшы деп айтқан жоқ просто қанша жұмысшы істей алады деді алты жұмысшы егер тағы қанша жұмысшы керек дейтін болса бізге бір жұмысшы керек өйткені бізде басында 5 жұмысшы бар деп алатын едік бес сағаттың ішінде так бес сағаттың ішінде алты қар күреуіштің бір микрайонды ә, тазартады дейді осы микройон тазарту үшін он бес қар күш қанша уақыт кетеді дейді кері пропорция тағы да x тең болады беске алтыны көбейтеміз және 15 беске бөлеміз екі сағатта ол жұмысты бітіре алады екен так дұрыс е? дұрыс 27 жетінші есептен бастап қатынастың есептері қатынас кеше айттық X-ке көйті аламыз едік, яғни 3 бөліңе бес қатынасына деп тұр бірінші 3X, екінші санды 5X деп аламыз Еді дальше мәтінге қараймыз қай екі санның қосындысы дейді демек екеуін қосамызда 56-ға теген теңесдіреміз осы ә, жерден x-тің мәнін табатын болсақ мына екеуінің қосындысы сегіз икс елу 56-8-ге бөлсек 7 шығады апарып жеті мына икстің және 5-ке жетіні көбейтетін болсақ екінші санымыз 35 осы екі санның қосындысы 56 ға тең болады 28-ін есеп сыныпта 35 оқушы бар сыныпта ұлдар мен қыздардың қатынасы 4 бөлінген үш қатынасы 4x x деп аламыз x икс бізде ұлдардың саны 3 x деген қыздардың саны ал жалпы оқушылар саны 35, оқушылар саны деген сөз қыздар мен ұлдардың екеуінің қосындысы 35. осыдан теңдеу 7x 35. бес 35, x болады бізден сұрап тұрған ұлдардың саны яғни мына жерге апарып икстің мәнін қоямын төртке көбейтемін бесті тең болады жиырма ұлдар саны жиырма қыздар саны 15, бірақ бізге тек қана ұлдар ғана керек сол үшін төртке ғана иксті апарып көбейте саламыз жиырма тоғызыншы есеп так протарас дейм ма протарас қаласының маңындағы теңіз суындағы тұз бен судың қатынасы жеті бөлінген жүз тоқсан үш екені белгілі ондағы мың килограмм теңіз суында дейді демек жеті бөлінген жеті ә, X193X, ә, бұл бізде тұз ал су, су екеуінің қатынасы енді біздегі 1000 килограмм теңіз су, теңіз суында тұз да бар су да бар сол үшін екеуін қосамын да мыңға теңестіремін осы жерде икстің мәнін табатын болсақ екеуінің қосындысы 200. 200 x тең болады мың мүн. енді мыңды 200-ге бөлетін болсақ x тең болады есепте сұрап тұр тұздың ә, массасын Тұз бізде 7x, 7g GT апар 5-ті өйтен мұсақ, 7-ті 5 сен болады, 35 килограммы тұз болады екен. Ә, так, 30-ші сеп, 420 саны ә, 5-7-9 тура пропорционал бөлінген, ең үлкен бөлінген, ең үші бөлін айынмыз. Так, ә, 5x, 7x, және 9x те аламыз, Осылардың біздегі жалпы саны тен болады екен 420-ға. Осы жерден x табамыз, 21x болады қосындысы 420, x болады 20-ға ең үлкен бөлігі деген мынауымыз және ең кіші бөлігі дегеніміз мынау біреуі бізден сұрап тұр екеуінің айырмасын тап дейді жиырманы апар орнына қоятын болсақ тоғызға көбейтемін жиырманы ең үлкен бөлігі сонда жүз сексен және ең кіші бөлігі беске көбейтемін жиырманы ең кіші бөлігі ол бізде жүз ең үлкен бөлігінен ең кіші бөлігін азайтсақ сексен значит бізде үлкен бөлігінен кіші бөлігінің айырмасы сексен деген санға тең болды тағы да қатынас қатынас жалғастырамыз елдос төрт сан ойлады елдос төрт сан ойлады олардың қатынасы мынандай қатынасы екі x үш икс бес икс және 8 икс деп аламыз бірінші және үшінші санның қосынсы, бірінші сан дегеніміз мынау үшінші сан дегеніміз мынау екеуін қосынсы сексен төртке тең значит екеуін қосамыз екі икс так мына жерде отыз бір екі икс қосу бес икс тең болады сексен төртке осы жерден икстің мәнін табатын болсақ жеті икс тең болады және x тең болады екі Ә, екінші санды тап дейді екінші сан дегеніміз яғни мынау үшке апарып мен мына икстің орнына он екіні қоятын болсам үш көбейтілген он екіміз тең болады екінші санымыз отыз алты деген санға тең отыз екінші есеп қорапта отыз алты алма және алмұрт бар әрбір төрт алмаға бес алмұрт сәйкес келеді яғни бұл жаңағы қыздар мен ұлдардың қатынасы деген сияқты примерно төрт алмаға бес алмұрт төрт икс бес икс деп аламыз екеуінің жалпы саны отыз алты екеуін қосамын да отыз алтыға теңестіремін Осын шарат мұсақ 9x тен болады 36, x ті мәні тен болады 4-ке. 4 тапар орындарыны қойам. Яғни мұна бізде қазір алма, ал мұна бізде алмұрт. Алы деп қойызлайын алмұрт. Так, мұна алма негізі, ладын ол үшінде алмұрт. Апар орында байып бұрын мұсақ, алманың саны 4 көбейтілген 4, 16, алмұртың саны 5 көбейтілген 4, тен болады 20. 33 қарағай шырша емен алып келді яғни 285 тің ішінде қайын да бар қарағай да бар шырша да бар емен де бар олардың саны 3, 4, 5, 7 сандарына пропорционал қайың саны еменге қарағанда нешеге аз а, так значит қатынас 3 x 4x, 5x және GTX. икс бұлардың ішінде ә, біздегі бірінші айтылған яғни қайың мынау екінші мынау бізде қарағай үшінші мынау шырша және мынау емен олардың жалпы алып келген көшеттерінің саны 285. Осы жерде так, наларды қосатын мұсақ 7, 14, 19, 19, x тең болады 285, 285-ті бөлемін енді 19-ға, x тің мән тең болады 15. Бізден сұрап тұрғаны қайын, қайын дегеніз мұнау, еменге қарағанда, яғни наған қарағанда, Нешеге аз. Емен табам. 7-ге көбейтем 15-ті тең еменнің саны 105 және қайыңның саны 3 көбейтем 15-ті, қайыңның саны 45. Сонда қайың еменге қарағаны қанчағы аз болып тұр, 60 көшетке аз болып тұр екені, екені разинсасы 60 көшетті береді. 34-ші есеп. Женгіл машина мен жүк машина. А, жоқ, 34 90 екен қоспаның құрамында 5-3-1 қатынасында тоз қанчене ұнтақ бар. 5 3X және 1X, немесе X-тің өзі ладно 1X десам болады соның ішінде мынауымыз тұз мынау ә, біреуіміз қант мынау біреуіміз ұнтақ бұлар бізде ненің массасы жалпы 90 кг килограммды құрайды өйткені тоқсанның ішінде тұз да бар қант бар ұнтақ бар қанттың мөлшерін сұрап тұр бірінші X тауып алайық тоғыз тең болады тоқсан X тең болады он енді қанттың мөлшерін табамын апарып икстің орнына онды -да апарып қоямын сонда қант тең болады үш көбейтілген он тең болады отыз қанттың массасы отыз килограммға тең болады 35-ші -же есеп Женгіл машина мен жүк машинасын жылдамтан қатынасы 15 бөлген үш қатынасын айын Значит 15x 3x Но бізде жеңіл Но бізде жүк Так, енді жеңіл машинаның ә, салмағы Бізде жүк машинаны 48-ге артық деді Яғни мұна көп 48-ге жүктен Сол үшін мен 48-ге жүкте қосамын Штоп не үшін екен тенгестер балы үшін екенсе, Бізде қазір женгіл машина жылдамды көп деп айтылды осыдан 15x ден 3x ті азайтам 12x тең болады 48-ге x тің мәні ой шер тең болады 4-ке x тің мәні 4 болып шықты бізден сұраптыр женгіл машинан жылдамдығы апар 4-ті орында қойып 15 көбейтілген 4 тең болады 60 сонда женгіл машинан жылдамдығы 60 км сағатқа тең болады 36 жезеп қоспадағы алты мен көмістің масыларын қатынасы 3 5 қатынасындай 3x және 5x деп аламын осың ішінде 3x дегенімізде алтын 5x дегеніміз ол күміс қоспада күміс алтыннан 12 екі граммға артық күмісіміз көп алтыннан значит мен алтынға қосам. чтобы екеуін теңестіріп алу үшін себебі бұл жерде күміс көп деп айтты осы есеп шығаратын болсақ бес x тен үш иксті азайтуп өтсм екі икс болады сонда 2 икс тең болады он екі тің мәні тең болады алты қанша алтын қанша күміс Апар орнына қоямын апарып орнына қоямын демек үшке 6 алты тең болады алтынымыз он сегіз Ал күмісіміз 5-ке көбейтсем көмісіміз күмісіміз 30. 30 жетінші есеп. 130 санын 2, 3, 5 қатынасында етіп бөліңдер. 2x, 3x, 5x тек. Қосамын 130-ға теңестірем. Кен 130-ның ішінде барлық сан бар. А, так, 10x тен болады 130, x тен болады 13. Апар орында қойатымызақ. 2-ке 13-ті көйтем. 2 жерде 13-іміз 26, үш жердегі он үшіміз ол бізде отыз және 5 жердегі он үшіміз ол бізде алпыс бес міне осындай қатынаста бөлдік осындай үш санын қосындысы жүз отызды береді барлығын қатынасын алатын болсақ барлығы он үшке бөлінеді екі үш бес берінген қатынасты береді так тағы да қатынас отыз сегізінші есеп бізде сегіз бөлінген сегіз x және 3x, сосын 5x. біздегі осы жердегі ә, бірінші порше деп айтылды демек 8x поршенікі екінші бугати 3x бугатидікі және феррари 5x деп берілді егер порше мен феррари жылына 780 машина шығарса порше дегеніміз мынау және феррари мынау екеуі жалпы екеуі бірге қосылып отырып 780 машина шығарады дейді бұл жерде ешқандай бугати туралы әңгіме кеткен жоқ әлі онда бугати жылына қанча машина шығарады осы 13 x 10 болды, 780, 780 13 керек болса x 10 болды, 60, 60. Бізден сұрап тұр, Bugatti сұрап тұр. Апар орнына қоям 60-ты, 3 көбейтілген 60, сонда Bugatti жылына 180 машина шығарады. 39-шы есеп. Оқушы 6 күнде сандарының қатынасы сәйкесінше 1 3 5 7 4 9 болатын сүрет салды. Ол барлығы 87 сүрет салса, 3-ші күн қанша? Барлығы дегеніміз бізде осы қатынастардың қосындысы 1x, 3x, 5x, 7x, 4x және 9x. Осылардың жалпы суреттерінің саны теңес болу керек. Неге? 87-ге тең болу керек. Осыдан x-тің мәнін табатын болсақ, так, да, 4 9, 9-ға 9 18, 18-ге 4 20, екі жиырма екіге жеті 29, тоғыз жиырма тоғыз икс тең болады сексен жетіге сексен жетіні жиырма тоғызға бөлсем икс тең болады үшке сұрағаны үшінші күні деп тұр үшінші күн дегеніміз яғни мына күн сұрап тұр беске апарып үшті көбейтеміз сонда үшінші күні он бес сурет салған болып есеп осылай шықты қырықыншы есеп ә, әсемнің үш күнде оқыған бет сандарының қатынасы алты бес төрт егер ол барлығы жүз жиырма бет оқыса екінші күні қанша бет оқыды 6x 5x, 4x деп аламыз. Барлығы 125, яғни барлығын қосамызда 120-ға теңестіреміз. Осы жерден 15x тең болады 120-ға, x тең мәні тең болады 8-ге. Бізден сұрап тұрған екінші күні, мені 5-ті апарып 8-ге көйтем. Ой, 8-ті апарып 5-ге көйтем, сонда екінші күні 40 бет кітап оқыған екен. 41-ші сеп. Так, 256 құшын 8-ден 5 і дейді. 256 құшы 8-ден 5 ол балық қыз баланы Көбейтем егер 8 бөліктің 5 бөлігі бізде ұл бала болса демек қалған үш бөлігі қыз бала болады сол үшін біз қыз баланың санын 8 сегізден үшін таба саламыз түсінікті ма сегіз бөлік бар деді оның бесеуі ұл деді сонда қалған үшеуі қыз сол үшін біз сегізден үшін тауып тұрмыз бізге ұлдар керек емес қыздар керек болып шықты қысқартамын екеуін отыз екі отыз екіні бөлсек тоқсан алты қырық екінші есеп арман ақшасының бестен екі бөлігін жұмсағаннан кейін жүз отыз теңгесі қалды арманның алғашқы ақшасы арманның мысалға мынандай бес бөліктен тұратын ақшасы бар деп ойлаңдар бір екі үш төрт міне бес бөліктен тұратын ақшаға осының екі бөлігін жұмсады сонда мына бөлігін жұмсады және мына бөлігін жұмсады жүз отыз бес теңгесі қалды енді қараңдар қанша бөлік қалып тұр екі бөлігін жұмсаса үш бөлігі қалды үш бөлігі қалды жүз отыз бес теңге деген бізде қалған ақшасы яғни мынау қалған ақша үш бөлік қой осы үш бөлігі жүз отыз бес болып тұр Сонда егер 3 бөлігі 135 болса, 1 бөлігін табамыз. Ол үшін 135-ті 3-ке бөлем. 135-ті 3-ке бөлсем 1 бөлігі 45, яғни 1 бөлігі 45. Бізде бастапқы ақша 5 бөліктен тұрған. 5 бөліктің әр қайсысы 45 теңгеден болса, значит арманның бастапқы ақшасы 225 теңгесі болды. 43-ші есеп. 36.9 топна жинады, бұл барлығы 9-дан 7 бөлігінен тосаптайды, қалғанын сатты. Бізде сатылғаны керек значит 9 бөліктің 7 бөлігінен тосал са, қалған 2 бөлігін сатты Көбейтем, 9 бөліктің екеуін сатқан осын табамыз қысқартамыз екеуін отыз алты да тоғызды 4 бөледі отыз алты да 9 бөлсек бүтін бүтін сонда 8 бүтін тоннасын олар сатты соңғы есептер бізде 6 есеп 7 есеп то бір екі есеп айдана жүз елу беті бар кітапты төрт күнде оқыды төрт күнде оқыды бірінші күні оқыды екінші күні оқыды үшінші күні оқыды және төртінші күні оқыды ол бірінші күні кітаптың бестен бірін оқыды кітап жүз елу беттен тұратыны белгілі соның бестен бірін бірінші күні оқыды жүз елудің бестен бірі ол отыз яғни бірінші күні ол отыз бет кітап оқыды екінші күні бірінші бес бет артық оқыды бірінші күні отыз бес отыз бет белгілі екінші күні соған қарағанда бес бет артық оқыды сонда екінші күні отыз бес бет оқыды үшінші күні қалғанының бестен екісін оқыды енді осы жерде дұрыстап қараңдар қалғанының деп тұр бізде бірінші және екінші күндері оққан беттер саны 85. бес а то есть сексен бес не бес шайып жібердім осы жерде кішкене алпыс бес бетін оқыды демек қанша бет қалып тұр егер кітап 150 беттен тұратын болса оның алпыс бес бетін оқыған болса яғни 85 бес беті қалды үшінші күні осы қалғанының бестен оқыды 85-тің 5-сенексі 2-ге қысқарады. Мына жерде 17, 17-ні 2-ге өтсек 34. Үшінші күні 34 бет оқыды. Бізде кітапты 4 күнде оққан белгілі. Енді бізде қазір 1-күн 30, 2 күні 35, 3 күні 34 бет оқыды. Сонда мына 3 күнде оқылған кітаптар саны 99 бет. Кітап 150 беттен тұрады. 99 бетін оқған болса, 4-күнге 51 беті қалып тұр. Қалған 51 беті қаптыр енді ең көп бетін оққан күні қайсы ең көп беті бірінші күні отыз екінші күні отыз бес үшінші күні отыз төрт төртінші күні ең көп төртінші күні оқыды қырық бесінші есеп хауздың төрттен үш бөлігін сумен толтыру үшін 90 литр су құйылды яғни мынандай хауыз болса төрт бөлікке бөлем осының үш бөлігін толтыру үшін үш бөлігі төрт бөліктің үш бөлігі мынау су бар мына су бар мына су бар ал мынау бөлігі бос толтыру үшін 90 литр су құйылды яғни мына үш бөлікте бізде 90 литр су бар егер үш бөлігіне 90 литр су болатын болса 3 үшке бөлем, сонда бір бөлігінде 30 литр су бар демек мынада 30 литр су бар бізде хауз төрт бөліктен тұратын белгілі әр бөлікте 30 литрден су болатын болса егер сонда 120 литр болады хауздың жалпы сыйымдылығы бірақ бізде жалпы толтырды деп айтқан жоқ бізде айтылды оның үш бөлігі ғана толтырды, толтырды деді бірақ бізге керек егер общий қанша болатын керек так астана қаласынан павлодар қаласынан шыққан машина бір сағатта жолдың он жетіде үш бөлігін жүрді егер о, ә, оның бір қалыпты болса барлық жолда қанша уақытта кетеді так мынандай ә, жол болатын болса осындай бір жол болатын болса ә, осы жолдың он жетіден үш бөлігі он жетіге бөлейік бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он он 12, 13, 14, 15, 16. төрт бөлікке бөлінді санап көрсіндер болады осы 17 жеті бөліктің үшеуін яғни мынандай үшеуін он жетіден үшеуін бір сағатта жүрді дейді бір сағатымыз 60 минут екенін білем. мен 60 минутқа қайналдыр ала минутпен алайын егер 3 бөлігін ол 60 минутта жүретін болса алпыс үшке бөлем. сонда бір бөлігін 20 минутта жүреді яғни какой бір бөлігін 20 минутта жүреді на екінші бөлігін тоже жиырма минутта жүреді үшінші бөлігін 20 минутта жүреді жерде он бөлік бар екен белгілі Егер ол 17 бөліктің әр қайсысын 20 минут уақытын қортатын болса, жолды барылығына 340 минут уақыты кетті. 340 минуттың 300 минуты 1 сағат 60 минут болса, 300 минутты 60 бөлетін болсақ, ә, знач 5 сағат болады. 300 минуты 5 сағат және қалғаны 40 минут. Соны жолға 5 сағат 40 минут уақыты кетеді екен. 47-ші есеп. Так, 480 беті бар дейді кітаптың бұл жалпы бет саны эльвира оның 16 алты үш бөлігін оқыды кітаптың неше бетін оқыды болды он да үшке көбейте саламыз тура осының өзі керек екен мына екі саң қысқарады отыз отызды үшке көбейтсек тоқсан он алты үш бөлігі тоқсан бетін оқыған қырық сегізінші есеп бес жүз орын бар спектакльге жиырма үш сатылды сатылмаған билет саны так бес жүз орын болатын болса жиырма дейді сол жиырма бестен жиырма үші сатылды Бізе сатылмағаны керек қалғаны керек сонда 25-тің 23 сатылса, сонда 2 бөлігі сатылмаған. Сатылмаған табамыз. 2-ін қысқартамыз 20, 22-ге өтсе 40 билет сатылмаған. 49-шы есеп. Балықшылар 80 ақтабан балығын аулады. Балықтың 8-ден 5-ін қорды, қалғанын кептіріп қойды. Нешеуін кептірді? Кептіргені керек, қорғаны керек емес. Сонда 80 балықтың 8-ден 5-ін қорды, ал қалғаны кептірді. Қалғаны қанша? 8-дің 5-еуі кетсе қалған үшеуін кептірді мына екеуін қысқартамыз он 10, онды 10 өтсек, 30 отызын кептіріп қойды елуінші есеп так ә, сыныпта 18 ұл 16 қыз ұлдардың тоғыздан екі және қыздардың төрттен бір әдебиет үйірмесіне қатысады сыныпта қанша оқушы әдебиет үйірмесіне қатысады екі оқушыны бөлек бөлек есептеп аламыз 18 сегіз ұлдың тоғыздан екісі әдебиетке қатысады екеуін қысқартамыз екі төрт төрт ұл қатысады әдебиет үйірмесіне қыздар саны 16, алты қыздардың төрттен бір әдебиет үйірмесіне қатысады тағы қысқартамыз төрт демек қыздардың төртеуі сонда жалпы оқушылардың сегізі бізде әдебиет үйірмесіне қатысатын болды так міне елу есептің барлығын шығару көрсеттік сабақ бітті